Біреуді кінәлама, өзіңмен жұмыс жаса. Омар радиаллаху анху айтады: хасибу анфусакум қабла ан тухасабу, уазину амалакум қабла ан тузан. Қияметтің есебі басталмай тұрып, өздеріңді өздерің есептеңдер мына дүниеде. Не істедім, не қойдым, не жақсылық, не жаманым бар, жақсылығымнан жамандығым артып кетті ме, әлде аз ба? Өздеріңнің амалдарыңды, жақсы жаман амалдарыңды ертең таразы қойылмай тұрып, осы дүниеде таразылап өлшеп тастаңдар. Омар радиаллаху анху түнде тахажуд намазын оқып отырып, еңіреп отырып, жылап отырады екен. Сақалдары суланып кетеді екен. Сақалын өйстіп ұстайды екен де, Омар радиаллаху анху айтады екен, өз өзіне айтады екен: Маза тақулу ли раббика ғадан я Омар деп айтады екен. Ей, Омар, деп өз өзіне айтады екен, ертең Раббыңның алдына барғанда не деп жауап бермекшісің деп айтады екен. Не деп жауап бересің деп айтады.